Жас маман, жаңа қадам. Өңірде осындай атаумен жас педагогтарға арналған тимбилдинг өтті. Шара барысында ұстаздар түрлі интеллектуалдық ойындарға қатысып, өзара тәжірибе алмасты. Екі күндік тимбилдингке келгендердің қатарында Қуандық Жолтайұлы да бар. Ол Ақжар ауданына қарасты Талшық орта мектебінде тарих пәнінен сабақ береді. Білікті спикерлер бізге жаңағы арнайы коучингтар, тренингтер өткізіп, жаңағы біздің кәсіби біліктілігімізді арттыра түсуге өте үлкен ықпал етуде. Және де бүгінгі слет барысында көптеген қызықты ойындар өткізіліп жатыр. Менің ойымша, жас педагогтарға қазіргі таңда осындай іс-шаралардың пайдасы өте зор деп ойлаймын, өйткені олар жаңағы бұл жерде тек қана пайдалы іспен айналысып қана қоймай, мысалы өзара тәжірибе алмасу, яғни бір-бірінен жаңағы коллаборация, тәжірибе алмасу жүріп жатыр. Бұл өте маңызды жас педагогтар үшін, өйткені адам өмір бойы даму керек, ізденісте болу керек деп ойлаймын. Бұл облысымызда алғаш қолға алынып жатқан іс-шара, дейді Ыбырай Алтынсарин атындағы Ұлттық білім академиясы орталығының директоры Еркебұлан Жұмашев. Айтуынша, қазіргі күні педагогтардың мәртебесін арттыру, олардың кәсіби тұрғыда дамуы үшін мемлекеттен жан-жақты жағдай жасалып жатыр. Өткізіліп жатқан тимбилдингте сол бастамалардың бірі екен. Бұл жас педагогтарды жаңа оқу жолына дайындап, өз ісінің білікті маманы болуға ынталандыруға ықпал етпек. Қазіргі таңда өздеріңіз білесіздер, мынау педагогтарға біз градация енгізді. Педагог, педагог эксперт, педагог шебер, педагог зерттеуші. Мысалға, жас педагогтарға, яғни өздерін біртіндеп дамытуға мүмкіндік берді. Сол жерде, мысалға, педагог өзінің біліктілігін арттырып, келесі санатқа өткен кезде оның жалақысына үстемақы қосылады. Сонымен бірге педагогтар магистратура бітірген жағдайда оларға тағы да үстемақы қосылады. Бұның бәрі мотивация, ынталандыру шаралары. Осы арқылы жас педагогтарды өз кәсібінде әрі қарай жалғастырып, өзінің кәсіби дамытып, өз саласының ең бір білікті маманы болуына ынталандырудың жолы, алғы шарты. Жалпы демалыс күндері таза табиғат аясында өткен педагогтар слетіне 50 маман қатысты. Мұнда жастар үшін қонатын орын, асхана мен өзгеде жағдайлар қарастырылған. Мұндай шара енді өңірімізде дәстүрлі түрде жыл сайын өткізіліп тұрмақ. Бердімұрат Баймұқан, Қазбек Арықбаев, МТРК.